Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы айтыс өнері Біржан Сара айтысы. Бүгінгі сабақта айтыс өнерімен және Біржан Сара айтысымен танысасыздар. Біржан Сара айтысына сюжеттік композициялық талдау жасайсыздар. Оқушылар, айтыс қазақ халқының төл өнері. Қазақ айтысы басқа елдердегі сөз сайысына ұқсамайтын, өзіне ғана тән өлшемі мен ерекшелігі бар өнер түрі. Айтыс бірнеше түрлерге бөлінеді. Бәдік айтыс, жұмбақ айтыс, салт айтыс, жар-жар айтыс, жан-жануарлармен айтыс, өлі мен тірінің айтысы. Соның ішінде салт айтыс, ақындар айтысы, қыз бен жігіт айтысы болып екіге бөлінеді. Оқушылар, айтыс туралы мәлімет алдыңыздар, енді тест сұрақтарына жауап беріңіздер. Бірінші сұрақ. Айтыс қазақ халқының қандай өнері? Ежелгі, жазба, төл, көне. Екінші сұрақ. Ақындар айтысы қай айтыс түріне жатады? Жұмбақ айтыс, бәдік айтыс, жар-жар айтыс, салт айтыс. Сұрақтарға жауап беріңіздер. Оқушылар, сұрақтарға жауап беріп болсаңыздар, жауабын тексерейік. Айтыс қазақ халқының төл өнері. Ақындар айтысы салт айтысы түріне жатады. Оқушылар, Біржан Сара айтысын оқымастан бұрын Біржан Қожағұлұлы мен Сара Тастанбекқызының өмірімен танысыңыздар. Біржан Сал Қожағұлұлы 1834 жылы бұрынғы Көкшетау облысы Еңбекшілер ауданда дүниеге келген. Жастайынан өнерге, оның ішінде ән айтуға құмар болған. Табиғат ана Біржанның бойына өнер атты ұлы күшті дартқан. Ел аралап, айтысқа түсіп, ән салып жүріп, көп ұзамай Біржан Сал деген атаққа ие болады. Көкшетау, Жанбота, Жанбас Сипар сияқты әндері қазақ музыкасының алтын қорына енген. Сара Тастанбекқызы 1858 жылы бұрынғы Талдықорған облысы Ақсу ауданында қапал жерінде дүниеге келген. Ән мен күй асқақ жыры өнерлі Сараны ынтықтырып, оны өз биігіне бастайды. Сара талай белгілі ақындармен сөз сайысына түскен, талай жүйріктерге алдырмаған. Енді Біржан Сара айтысының тарихымен танысыңыздар. Біржан Сара айтысы 1871 жылы Алматы облысындағы Қапал Ақсу өңірінде өткен. Айтысты ең алғаш 1898 жылы Қазанда Қисса Біржан Сал менен Сара қыздың айтысқаны деген атпен Жүсіпбек Қожа Шайхисламұлы жариялаған. Кейін Зайсаннан екінші нұсқасы табылып, Біржан Сал мен Ақын Сараның айтысқаны деген атпен Қазанда жеке кітап болып басылды. Айтыстың алғашқы нұсқасы 969 жол. Екінші нұсқасы 1080 жол. Оқушылар, Біржан Сара айтысының тарихымен таныстыңыздар, енді айтыспен танысайық. Айтысты сюжеттік желілерге бөліп оқимыз. Біржан, бұл үйде Сара бар ма? Келсін бері. Іздеген келіп тұрмын Біржан сері. Жолықпай сөз өктемге жүрген шығар, ауылы Тұрысбектің өлері жері. Бұл үйде Сара бар ма, отыр неғып, қарсышпай, тотық ұстай, қанат қағып. Жел қабыз, жез тағалы еңіреумін, қаратер шыққан сайын кетем ағып. Ғаламға мәшһүр болдым өлең жаттап, қысқартам адымыңды бірақ аттап. Сара, ей Біржан, кімге дәрі амандығың, сөз білсең, бұда сенің жамандығың. Қиса сол әнбиеден естімеппен, белгілі мәлім болды надандығың. Адамды топырақтан жаратты хақ,
надандығын білінсін бұл сөзге бақ. Хауаға бұрын барған адам ата жоқ беді есткенің мұның бірақ. Найманда 200-ді нар кескенмін, желкенді қимақ үшін қойған сақтап. Оқушылар, айтыс қандай көңіл күймен басталды? Сұраққа жауап беріңіздер. Сұраққа жауап беріп болсақ, өзімізді тексерейік. Жолықпай сөз өктемге жүрген шығар деп, Біржан Сал өзінің осал ақын еместігінен хабар береді. Ақындығымен қазаққа аты жайылған Біржанды сарай ерекше құрметпен қарсы алу керек еді. Қарсы ұшпай тотығыстай қанат қағып деп, сараның қабылдауына разы болмаған Біржан ренішін білдіреді. Ғаламға мәшқұр болдым, өлең жаттап, қысқартам адымыңды, бірақ аттап деп, Сараның өзінен осал ақын екенін жеткізеді. Ал Сара болса, «Ей Біржан, кімге дәрі амандығың? Сөз білсең, бұда сенің жамандығың» деп, Біржанды басырта сөйлейді. Белгілі мәлім болды надандығың, хауаға бұрын барған адам ата жоқ беді есіткенің мұны бірақ. Осы жерде адам атаның хауананы ерекше құрмет көрсеткенін біліп, бетіне басып айтады. Найманда 200-ді нар кескенмін, желкенді қимақ үшін қойған сақтап деп, өзінің Біржаннан аса түскен ақын екенін мәлімдейді. Мінекей оқушылар, айтыс қызу басталып жатыр, ары қарай қалай өрбейді екен. Сонда Біржан сөйлейді, «Есіткелі Сара, сені 3 жыл болды, середім төңірекке құлаш салған. Түлкінің жүгірісін қыран байқар, ұялсаң сөзің емес маған айтар. Көктебет болды деме мені жаным, түстіктен жұрт таңғалар желгеніме, жеңбесем қуанбаймын келгеніме. Ақмарал осы жолы жығылмай кет, Алтайдың душар болдың мергеніне». Сараның айтқаны, «Әй Біржан, жасың үлкен өзің аға, қымбаттығым белгілі білсең баға, қамысты терең көлдің сұқсырымын, қаңғырған ілдірмеймін қаршығанға. Сөзбенен жеңемін деп ойламаңыз, бір жерде мүдірер деп көңіл бөліп, аузыңды тарта сөйле, Біржан батыр, жарамас жүдеп қайтсаң, іздеп келіп» дейді. Оқушылар, ақындардың алғашқы сөз қақтығысынан кейін айтыстың байланысы қалай өрбейді? Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабына назар аударайық. Сара, «Әй Біржан, кімге керек амандығың» деп бастырмалатып сөйлесе де, Біржанның екпіні басылмаған. «Түлкінің жүгірісін қыран байқар, ұялсаң сөзің емес маған айтар» деп өзін қыранға балап, Сараны түлкіге балайды. «Көктөбет болды деме мені жаным» деп өзін көктөбет есептегісі келмейді. «Жеңбесем, қуанбаймын келгеніме, Алтайдың душар болдың мергеніне» деп, өзінің осы айтыста жеңетіне сенімді және өзін Алтайдың мергені деп есептейді. Сонда Сара, «Қымбаттығым белгілі білсең баға» деп, өз бағасы Біржанның бағасынан кем еместігін тағы да баса айтып, «Қаңғырған ілдірмеймін қаршығанға» дейді. «Аузыңды тарта сөйле, Біржан батыр, жарамас жүдеп қайтсаң, іздеп келіп» деп, «Жеңемін» деп келгеп, «Жеңіліп қайтарсың» деген ойын жеткізеді. Мінекей оқушылар, айтыс бірте-бірте қызып жатыр. Енді бұл айтыс ары қарай қалай дамыды екен? Сонда Біржанның айтқан жауабы, «Жарайды, жаным Сара, осы сөзің, тас түлек тұрымтайдай екі көзің, сөз айтар қандай кісі» деген кезде, «Алдымнан Құдай айдап келді кезің. Бір асқанға бір тосқан барақ» деген, «Талайдың қисық деушем құрған тезін,
Шіркін-ай, мұндай жүріп туармысың? Сөйлейсің алтындай ғып сөздің жезін. Майысқан сегіз ғырлы жүйрік ақсың. Қай жерден болжамайсың тынарыңды. Тез алдырт күйеуіңді, сарасаңлақ. Көрейін күйеуіңді, тиген таңдап. Жақсыны көрмек үшін деген сара. Өзі түгіл елдің қамын жеген сара. Мырзаңды ит жиен қыл шапшаң шақырт. Үй алып бөгелесің, неге сара? Мінекей оқушылар, бір жаның айтқан жауабынан нені аңғаруға болады? Айтыс қай бағытта дамыды? Ойланып жауап беріңіздер. Оқушылар, бір жаның сөзінен нені ұғуға болады? Талдап жіберейік. Жарайды, жаным сара, осы сөзің, тастылек тұрымтайдай екі көзің деген сөзінен, сараның өзінен осал ақын емес екенін мойындағаны көрінеді. Бір асқанға бір тосқан барақ деген деп, сараны ақындығымен жең алмайтын түсінеді. Шіркін-ай, мұндай жүрік туармысың? Сөйлейсің алтындай ғып сөздің жезін деп тіпті оған тамсанады. Қай жерден болжамайсың тынарыңды, тез алтып күйеуіңді сарасаңлақ деп, сараның енді осал жерін іздей бастайды. Көрейін күйеуіңді тиген таңдап, мырзаңды ит жиен қыл шапшан шақырт, ұялып бөгелесің неге сара деп, сараның атастырылған күйеуі жиен қылды тілге тиек етеді. Оның сараға тең еместігін мырзаң деп кекетіп сөйлейді. Оқушылар, міне айтыстың дамуына дейін оқыдық, келесі сабақта қалай шиеленсет, қандай шешімге келет, соны оқып білесіздер. Бүгінгі сабақта айтыс өнерімен және Біржан Сара айтысымен таныстық. Біржан Сара айтысына сюжеттік композициялық талдау жасадық. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар. Hello students, welcome to our TV lesson. How are you today? I hope that you are doing well. The theme of today's lesson is amazing stadiums. So what we will do today? Today we will revise reported questions, then we will enrich our vocabulary with new words. After that we will listen to stories and learn idioms related to sports and exercises. As usually, let's start our lesson with new vocabulary. So I will read and you be ready to make notes and repeat after me. Demolish, structure, arch, movable, measure, spectator, kiosk, host, sliding, wrestling, and the last word, judo. Now students, look at the picture and tell me please, what do you see? Do you know this building? Good of you, it's Wembley Stadium. If you want to learn more about the Wembley Stadium, let's read a text. Wembley Stadium is located in North London and is the national stadium for football in England. While the stadium first opened in 1923, it was demolished in 2002 and then reopened to the public in 2007. It cost around £800 million to build this amazing structure. It has a high arch which supports a movable roof and a field that measures 105 by 69 meters.
Inside the stadium, there are 90,000 seats for spectators, which can be found over three levels. It has 12 restaurants and 58 kiosks. Wembley Stadium is a multi-purpose stadium designed to host football, athletic events and concerts. Now, students, let's see how good you are at listening. Here you see the questions which you have to answer. I'll give you some time and then we will check them. Okay, students, I see you are ready, so let's check your answers. The first question, when did Wembley Stadium open to the public? So do you have the right answer? Check it, please. The stadium first opened in 1923, and then it was demolished in 2002. And after that, it was reopened to the public in 2007. Good of you. The next question, how much did the stadium cost? So let's see the answer. It cost around £800 million to build the stadium. The third question, how many seats are there? Right you are, there are 90,000 seats. The next question is, what is amazing about Wembley Stadium? So do you know the answer? It has a high arch which supports a movable roof. Good of you. And the last question, how much does it measure? The field measures 105 by 69 meters. Well done. Now let's see how good you understand the meanings of new vocabulary. Here you see the terms and definitions, and your task is to match the words with their definitions. I'll give you some time and after that we will check your answers. Well, I see you're ready, so let's check your answers. The first word is to demolish, which means to completely destroy a building, especially in order to use the land for something else. Next, structure is a construction or erection. The third one is arch, which is a structure consisting of a curved top on two supports that holds the weight of something above it. Movable roof, which means a retractable or a sliding roof. Measure, to be a particular size. Spectator is a person who watches an activity, especially a sports event, without taking part, or a visitor or an audience. Kiosk is a small building which sells such as chocolate, drinks, or newspapers through an open window. And the last word, host, which means to provide the space and other things necessary for a special event. Good of you. Now, students, look at this picture and tell me, please, what building is it? Guess it, please. Right you are, it's Astana Arena, which is located in our country, Kazakhstan. So let's read and then listen to the speaker about Astana Arena. Astana Arena is located in the capital city of Kazakhstan. It is the national stadium of the country, where the national football team usually plays. It opened to the public in 2009 and cost £138 million to build. The stadium has 30,000 seats over two levels, and the field measures 105 by 68 meters. What's amazing about this stadium is its sliding roof, for the extremely hot days in the summer and the extremely cold days in the winter. While watching a match, spectators can buy food and drinks from one of the restaurants or kiosks. Astana Arena can also host other sports events, including the country's favorite sports, wrestling, judo, and boxing. Okay,
Okay, students, I see you're ready. So let's check your answers. So what are favorite sports in Kazakhstan? Good of you. It's wrestling, judo, and boxing. And when did Astana Arena open to the public? And the answer is 2009. Right you are. How much did the stadium cost? And the answer is 138 million pounds. Perfect. How many seats does the stadium have? The stadium has 30,000 seats over two levels. What is amazing about Astana Arena? Right, it's sliding roof for the extremely hot days in the summer and the extremely cold days in winter. Good of you. And the last question, how much does it measure? And the answer is 105 by 68 meters. Well done. Keep on going. The next task for you is to match the words with synonyms. I'll give you some time and after that we will check your answers. Okay, if you're ready, so let's check your answers. The first word is a sliding roof, which is a retractable or a movable roof. A spectator is a visitor or audience. Kiosk is a booth or a stand. Team, which means a squad, a group of people. And the last word, extremely, which means highly. Good of you. Now, children, let's revise materials from the previous lesson. So here you see, report the questions. Let's first remember, what is reported question? We use reported question when we want to tell that someone asked. Very good. So let's see examples. The team trainer said to the judge, "Can we have more time?" Madi asked, "What is the score?" "Are you going to win?" she asked. And, "Can you borrow your tennis racket?" asked me Jenny. And the last question, "How are you?" she asked. So let's do these questions in the reported speech. Okay, students, let's check your answers. Follow my reading. The team trainer asked the judge whether they could have more time. Madi wanted to know what the score was. She wondered if I was going to win. Jenny asked if I could borrow her my tennis racket. And the last sentence, she wanted to know how I was. Now, children, I want you to learn some idioms related to sports and exercise. So here you see an idiom which is taken from ball games. The meaning of the idiom, keep your eye on the ball, is keep paying attention. Look at the example, please. To do well in this company, you will have to keep your eye on the ball. So pay attention that it has nothing with the sports or game. Next idiom is throw in the towel, which also originates from boxing and means to give up. For example, he threw in the towel after weeks of trying. Next idiom for you is out of one's depth, which takes its origin from swimming and sailing. And the meaning of the idiom is not having the knowledge, experience, or skills to deal with a particular subject or a situation. For example, I'm afraid I'm out of my depth in these negotiations. Next, idiom is also taken from swimming and sailing, to be in deep water, which means to be in trouble. For example, a good person will always help when his friend is in deep water.
And the last idiom, students, is to play by the rules, which means to be fair. Look at the example here, please. I like my boss. He plays by the rules. Okay, students, I want to suggest you doing a small test where you have to choose the right answer. I'll give you some time, and after that, we will check your answers. If you have finished, let's check the answers. The first one, I like dealing with Charles. He always plays by the rules. Sentence number two, when John was in deep water financially, all his friends helped him. The third one, I'm not sure you will succeed in the interview. You are out of your depth. If you don't throw in the towel, you will succeed in the competition. And the last, she has won the first place because she always keeps her eye on the ball. Good of you. I'm sure you have the right answers. Students, I want you to answer my questions. Did you like the lesson? If yes, what exactly did you like? And the next question, what kind of sport do you like? What is your favorite sportsman? That's great. I'm sure you have a favorite sportsman. Now, students, today we have learned new vocabulary. After that, we revised reported questions. Then we listened about amazing stadiums and we practiced a lot. That's great, and you have done a great job. That's good for you. So it's high time to finish our lesson. I hope you have liked the lesson. See you next time. Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – вектордың координаттары, координаттық түрде берілген векторларға амалдар қолдану. Бүгін сабақта векторлардың скаляр көбейтіндісін және оның қасиеттерін біліп, қолдануды үйренесіз. Векторлар арасындағы бұрышты есептеуді меңгересіз. Келесі формулаларды жазыңыздар. Векторлардың скалярлық көбейтіндісін оның координаттары арқылы анықтайтын формуланы жазыңыз. Экранмен тексеріңіздер. Яғни А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісі келесі теңдікті береді. Келесі векторлардың перпендикулярлық шартын жазыңыз. Экранмен жауабыңызды тексеріңіз. Яғни, перпендикулярлық шарт А векторы мен Б векторының скалярлық көбейтіндісі 0-ге тең болу керек. Келесі, векторлардың коллинеарлық шартын жазыңыз. Экранмен жауабыңызды тексеріңіздер. Яғни, координаттарының қатынасы қандай да бір касаны табылу керек. Келесі, векторлардың арасындағы бұрыштың косинусын анықтайтын формуланы жазыңыз. Экранмен жауабыңызды тексеріңіздер. Балалар, формулаларды еске түсірсек, енді бірге отырып бірнеше тапсырма орындайық. Төрт нүктенің координаттары берілген. А нүктесінің координаттары 10-1, Б нүктесінің координаттары 1-7, С нүктесінің координаттары 7-5, Д нүктесінің координаттары 9-3. Кестені толтырыңыздар. Яғни, осы төрт нүктені пайдаланып, келесілерді есептеу керек. Демек, А векторы ол А және Б нүктелерінен А, Б векторын құрау керек.
Ал Б векторы С және Д нүктелерінен СД векторын құрау керекпіз. Келесі де осы құралған векторлардан А векторы мен Б векторының ұзындығын есептеңіздер. Енді осы А векторы мен Б векторының қосындысын есептеңіздер. Осы есептелгеннен ол қосындыдан А векторы мен Б векторының қосындысының ұзындығын есептеңіздер. Келесі А векторы мен Б векторының айырымын есептейік. Осы есептелгеннен оның ұзындығын табайық. Келесі осы А табылғандарды біле тұра, С векторын А векторы мен Б векторы арқылы келесі түрде өрнектеңіздер. Және А векторы мен Б векторының скалярлық көбейтінісін табыңыздар. Енді арасындағы бұрышын табыңыздар. Балалар, енді экранмен жауапты тексерейік. А векторының координаттары минус 9-да 6. Б векторының координаттары 2-де минус 2. А векторының ұзындығы түбірәсінде 117. Б векторының ұзындығы 2 түбірәсінде 2. А векторы мен Б векторының қоссақ, яғни, сіздер координаттарын қосасыздар. X минус 7, Y 4 шықты. Енді осы табылған координаттар бойынша оның ұзындығын табайық. Сонда нәтижесінде түбірәсінде 65 болды. Келесі А векторы мен Б векторының айырымын табайық. Ол жерде сәйкесінше координаттарын азайтасыздар. Демек, X минус 11, Y 8. Осы табылған координаттан енді ұзындық табайық. Сонда нәтижесінде түбірәсінде 185 шықты. Келесі біз А векторы мен Б векторын тапқанбыз. А векторы мен Б векторын ұзындығын таптыңыздар. Енді осы А векторы мен Б векторын пайдалану арқылы С векторын келесідей өрнектейік. Демек, біз А векторының координаттарын алдыменен 3-ке, ал Б векторының координаттарын 2-ке көбейтіп аламыз. Нәтижесінде шыққаннан кейін азайтамыз. Демек, одан X минус 31, Y 22 шықты. Келесі А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісін табайық. Яғни, сәйкесінше олардың координаттарын көбейту қосамыз. Сонда минус 9-ды 2-ге көбейтесіздер, минус 18, 6-ны минус 2-ге көбейтесіздер, минус 12, 2-ның қосындысынан минус 30 шықты. Келесі осы екі вектордың арасындағы косинусын табайық, яғни бұрышын, я? Оның нәтижесі минус 30 бөлінген түбірәсінде 234 көбейтілген түбірәсінде 2-ге тең екен. Жауаптарыңыз дұрыс шықты деген ойдамын. Келесі тапсырма. Т-ның қандай мәнінде 2 А векторы қосылған Т Б векторы А векторы қосылған Б векторына перпендикуляр болады. Мұндағы А векторының координаттары 2-де минус 1, Б векторының координаттары 4-де 3. Сонда біз перпендикуляр шартты біле тұра алдыменен берілген векторларды есептеп алайық. Нәтижесіне біз 2 А қосылған Т Б векторын есептейік, яғни тең 2 көбейтілген А векторының координаттарымен алмастырамыз. Қосылған Т көбейтілген Б векторының координаттарымен алмастырамыз. Тең, енді 2-ні координаттағы X пен Y-тің әрғайсына көбейтеміз, Т-ны дәл солай әрғайсына көбейтеміз. Сонда біріншісінде 4, X-і, Y-і минус 2 болды. Келесі де X-і 4-ті, Y-і 3-ті болды. Енді вектордың қасиетін пайдалану арқылы екеуін сәйкес координаттарын қосамыз. Сонда 4 қосылған 4-ті болды, X-і, Y-і минус 2 қосылған 3-ті. Келесі А векторы мен Б векторының қосындысын есептейік.
Сонда А вектор мен Б векторын координаттарымен алмастырамыз. Тағы да вектордың қасиетін пайдалану арқылы сәйкес координаттарын қосамыз. Демек 2 қосылған 4 x, y минус 1 қосылған 3. Нәтижесінде x 6, y 2 шықты. Енді біз мына жерде перпендикулярлық шартты пайдалану арқылы келесі теңдеуді аламыз. Сонда 4 қосылған 4-ті көбейтілген 6 қосылған минус 2 қосылған 3-ті көбейтілген 2 тең 0-ге. Енді теңдеуді шешеміз. Сонда 6-ны әрбір жақшаның әрбіріне көбейтсек, 24 қосылған 24 шықты. Мына жерде 2-ні келесі жақшадағы әрбір мүшесіне көбейтсек, нәтижесінде біз минус 4 қосылған 6-ті болды. Тең 0-ге. Енді ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Сонда 20 қосылған 30-ті тең 0 деген теңдеу алдық. Осы жерден енді тыны табайық. 30-ті тең минус 20, ті тең минус 20 бөлінген 30. Нәтижесінде ті минус 3-тен 2. Сонда есептің жауабында ті минус 3-тен 2 болғанда 2 вектор перпендикуляр болады екен. Келесі тапсырма. Үш бұрыштың төбелері берілген. Яғни А нүктесінің координаттары 1-де 4, Б нүктесінің координаттары 6-да минус 1, С нүктесінің координаттары 4-де минус 3. Үш бұрыштың тік бұрышты болатынын дәлелдеңіздер дейді. Енді оның тік бұрышты екенін дәлелдеу үшін біз перпендикуляр шартты еске түсіреміз. Яғни екі вектордың скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болу керек. Яғни оны алдыменен шығару үшін балалар біз берілген нүктелер бойынша декарттық координаталық жүйеге үш бұрышты салып көрсетейік геометриялық жағдайын. Сонда А, Б, С нүктелерін белгілейміз. Ол нүктелерді тізбектей қосайық. Міні бізде үш бұрыш шықты. Осы үш бұрышта біз Б бұрышын табайық. Ол бұрышты табу үшін бізге балалар Б, А және Б, С векторын табу керек. Демек Б, А векторын табамыз нүктелер арқылы, онда сәйкесінше А нүктесінен Б нүктесінің координаттарын азайтамыз. Сонда 1 минус 6, 4 қосылған 1 болды. Сонда Б А векторының X минус 5, Y 5 шықты. Келесі біз Б С векторын табайық. Нәтижесінде бізде 4 азайтылған 6, минус 3 қосылған 1. Сонда x минус 2, y минус 2 шықты. Енді біз B, A, B, C векторын тауып алсақ, балалар, енді перпендикулярлық шартты пайдаланамыз. Сонда B, A, B, C векторларының скаляр көбейтіндісі ол тең минус 5 көбейтілген минус 2, қосу 5 көбейтілген минус 2 тең 0-ге. Міні балалар, бізде B бұрышы тік, яғни берілген A, B, C үш бұрышымыз тік бұрышты. Келесі тапсырма. Кез келген А векторы және Б векторы үшін келесі тепе-теңдік орындалатын дәлелдеңіз дейді. Демек, балалар берілген теңдіктің сол жағын дәлелдесек жеткілікті. Олай болса, біз скаляр квадраттың формуласын қолданамыз. Демек, А векторы мен Б векторының қосындысының ұзындығының квадраты ол скаляр көбейтін квадрат. Яғни оны жеке-жеке екі рет жазсақ болады. Ал бұл дегеніміз А векторы мен Б векторының яғни скаляр көбейтіндісі өз-өзіне. Сонда біз оны қайтадан А векторы қосылған Б векторының квадраты ретінде алаламыз формула бойынша. Нәтижесінде біз қысқаша көбейту формуласын пайдалану арқылы ашайық. Сонда А векторының квадраты қосылған Б векторының квадраты қосылған 2 көбейтілген А вектор мен Б векторының скаляр көбейтіндісі. Ол тең біз скаляр квадратымыз мына А векторының ұзындығының квадратына тең екенін білеміз. Соны біле тұра келесі нәтижені аламыз. Сонда А векторының ұзындығының квадраты қосылған Б векторының ұзындығының квадраты қосылған 2 А және Б векторларының скаляр көбейтіндісі. Келесі біз А векторы мен Б векторының айырымының ұзындығының квадратын есептейік. Демек ол тағы да біз скаляр квадраттың формуласын еске түсіре келесіні аламыз. Сонда ол А векторын мен Б векторының айырымының скаляр квадраты деген сөз. Сонда ол жерде біз А вектор мен Б векторының айырымының квадраты ол тең
А векторының квадраты қосылған Б векторының квадраты азайтылған 2 көбейтілген А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісіне. Ол тең, келесі тағы да біз скаляр квадратын формуласын пайдалану арқылы біз А векторының квадраты дегеніміз ол А векторының ұзындығының квадраты ретінде алаламыз. Ал дәл солай Б векторының квадраты деген Б векторының ұзындығының квадраты ретінде алаламыз. Онда олардың орнына алып барып қойып, нәтижесінде азайтылған 2 А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісі қалды. Міне балалар, біз әрқайсысын сол теңбе теңдіктің сол жағындағының әрбір айсын ашып алдық. Енді екеуін қосайық. Сонда бізде келесі көпмішені аламыз. Сонда А векторының ұзындығының квадраты қосылған Б векторының ұзындығының квадраты қосылған 2 көбейтілген А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісі қосу А векторының ұзындығының квадраты қосылған Б векторының ұзындығының квадраты азайтылған 2 көбейтілген А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісі. Нәтижесінде бізде 2 А векторы мен Б векторының скаляр көбейтіндісі қысқарады. Қалағандарын біз ұқсас мүшелерін біріктіреміз. Сонда бізде 2 көбейтілген А векторының ұзындығының квадраты қосылған 2 көбейтілген Б векторының ұзындығының квадраты қалды. Енді осы жерден ортақ көбейткішті жақша сыртына шығаратын болса, онда ол 2 көбейтілген А векторының ұзындығының квадраты мен Б векторының ұзындығының квадратын қосындысының көбейтіндісіне тең екен. Яғни тепе-теңдіктің сол жағы мен оң жағын тең екендігіне көз жеткіздік. Бүгінгі сабақта векторлардың скаляр көбейтіндісін біліп, оны қолдануды үйрендіңіздер. Векторлардың арасындағы бұрышты табуды меңгердіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – бағдарламалық қамтамасыз етуді таңдау. Бүгінгі сабақта пайдаланушының қажеттілігіне қарай бағдарламалық жасақтаманы таңдауды үйренесіз. Өткен сабаққа шолу жасайық. Өткен сабақта біз сіздермен компьютердің конфигурациясы ұғымымен танысқан болатынбыз. Компьютердің конфигурациясы жүйелік блоктан, монитордан, пернетақтадан, тінтуірден тұратын ең аз компоненттердің жиынтығын қамтиды. Жүйелік блоктың негізгі конфигурациясына кіретін ішкі құрылғыларды бірге қайталап өтейік. Бұл жүйелік блок. Жүйелік блоктың басты микросызбасы аналық тақша. Аналық тақшаға процессор орнатылған. Процессордың маңызды сипаттамасы – тактілік жиілігі. Келесі құрылғы – қуат көзі. Қуат көзінің сымдары арқылы барлық құрылғылар қосылады. Келесі құрылғы – қатқыл диск. Қатқыл диск өзара байланысқан бірнеше дискілерден тұратын аккумулятор. Келесі құрылғы – бейне карта. Бейне карта – графикалық ақпаратты экранға шығарады және өңдейді. Сонымен қатар – жедел жады. Жаңа сабағымызға кірсейік. Мен сіздерге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Бірінші, Word, Windows XP, Paint, дискті тазалау, Delphi. Бұл ұғымдарды не байланыстырады? Бұл бағдарламалар компьютерде жұмыс жасау үшін не керек? Қалай ойлайсыздар? Бұл бағдарламалар жұмыс жасау үшін компьютерде бағдарламалық жасақтама болуы керек. Бағдарламалық жасақтама – software. Компьютерді басқаруға арналған бағдарламалар немесе бағдарламалар жиынтығы. Бағдарламалық жасақтаманың келесідей қасиеттері бар. Функционалдық, портативтілік,
сенімділік, сүйемелдеу ыңғайлылығы, қолдану ыңғайлылығы және тиімділік. Бағдарламалық жасақтама үш түрге бөлінеді. Бірінші, жүйелік бағдарламалық жасақтама, қолданбалы бағдарламалық жасақтама, инструменталдық бағдарламалық жасақтама. Жүйелік бағдарламалық жасақтама үш түрге бөлінеді. Операциялық жүйелер, сервистік бағдарламалық құралдар, бағдарламалық қабықшалар. Қолданбалы бағдарламалық жасақтама келесі түрлерге бөлінеді. Қолданбалы бағдарламалар жалпы мақсатта, қолданбалы бағдарламалар пакеті арнайы мақсатта. Келесі инструменталдық бағдарламалық жасақтама. Ол мынандай түрлерге бөлінеді. Жобалау құралдары, тілдер және жүйелік бағдарламалау, интеграцияланған бағдарламалау орталары. Жүйелік бағдарламалық жасақтама. Компьютерлік жүйенің жұмыс істеуін жалпы басқаруды және оның техникалық қызмет көрсету функцияларын орындауды қамтамасыз ететін бағдарламалар жиынтығы. Операциялық жүйелер. Жүйелік бағдарламалық жасақтаманың негізгі құраушысы операциялық жүйе. Операциялық жүйені таңдау үшін біріншіден компьютердің шешетін міндеттерін анықтау керек. Егер қолданушы деңгейінде болсаңыз, қарапайым операциялық жүйені, егер сервер ретінде қолдансаңыз, серверлік операциялық жүйені орнату керек. Екінші, компьютердің конфигурациясы. Егер компьютер мықты болса, кез келген операциялық жүйені орнатуға болады. Біз көп жағдайда бір компьютерге бір операциялық жүйені қолданамыз. Мысалы, Linux, Windows немесе Mac болуы мүмкін. Ал кей жағдайларда бір компьютерге бірнеше операциялық жүйелерді бірге қолдану қажеттігі туындайды. Мұндай жағдайда бізге виртуалды машина көмектеседі. Виртуалды машина компьютердің құрамдас бөліктерінің жұмысы үшін қолданылатын бағдарлама. Нәтижесінде кез келген операциялық жүйені орнатуға және іске қосуға мүмкіндік беретін виртуалды орта құрылады. Қолданбалы бағдарламалық жасақтама. Қолданбалы бағдарламалық жасақтама дегеніміз компьютерді пайдаланушыларға арналған белгілі бір мәселелерді шешуге көмектесетін бағдарламалар жиынтығы. Біз күнделікті өмірде қолданбалы бағдарламаларды қолданамыз. Мысалы, офистік бағдарламалар, антивирустық бағдарламалар, браузерлер, дыбыстық ақпаратты тыңдауға арналған бағдарламалар, видеофайлдарды көруге арналған бағдарламалар, архиваторлар және тағы басқалары. Инструменталдық бағдарламалық жасақтама. Инструменталдық бағдарламалық жасақтама бағдарламалау тілінде компьютерге арналған жаңа бағдарлама құруға ықпал етеді. Инструменталдық бағдарламалық жасақтаманың түрлері өте көп. Мысалы, Delphi, Visual C++, Python, Java. Бағдарламалау жүйесі жүйелік және қолданбалы бағдарламалық жабдықтаманы құруға арналған. Кез келген бағдарламалау ортасының базалық құралдары бірдей. Оның айырмашылығы тек әртүрлі бағдарламалау жүйесінде ұсынылатын формалары мен базалық құралдар жиынтығына байланысты. Бағдарламаларды құқық мәртебесі бойынша үш түрге бөлеміз. Лицензияланған, шартты тегін, еркін таратылатын. Лицензияланған бағдарламалар пайдаланушы лицензиялау туралы ережелерді орындаған жағдайда оған бағдарламалық өнімді пайдалану құқығын беретін лицензиямен бірге бағдарламалық жасақтама ұсынады. Екінші, шартты тегін. Бұл жағдайда тұтынушы белгілі бір сынақ мерзіміне дейін бірнеше мүмкіндіктері шектеулі бағдарламалық өнімнің демонстрациялық нұсқасын тегін алады. Ал ол аяқталғаннан кейін өнімді сатып алуға міндетті. Үшінші, еркін таратылатын бағдарламалар. Көптеген бағдарламалық жасақтаманы және техниканы өндірушілер еркін бағдарламалық жасақтаманың кең ауқымына қызығушылық танытады. Бағдарламалық жасақтаманың сапа критерийі. Эргономикалық, функционалдық, сенімділік, тиімділік және ұтқырлық.
Бүгінгі сабақты бекіту мақсатында сұрақтар мен тапсырмаларға кезек берейік. Бірінші, бағдарламалық жасақтама түрлеріне не жатады? Жүйелік бағдарламалық жасақтама, қолданбалы бағдарламалық жасақтама және инструменталдық бағдарламалық жасақтама. Жүйелік бағдарламалық жасақтама түрлері қандай? Операциялық жүйелер, сервистік бағдарламалық құралдар және бағдарламалық қабықшалар. Қолданбалы бағдарламалық жасақтама түрлері қандай? Қолданбалы бағдарламалар жалпы мақсатта, қолданбалы бағдарламалар пакеті арнайы мақсатта. Инструменталдық бағдарламалық жасақтама түрлері қандай? Жобалау құралдары, тілдер және жүйелік бағдарламалау, интеграцияланған бағдарламалау орталары. Келесі сұрақ. Компьютерді пайдаланушыларға арналған белгілі бір мәселелерді шешуге көмектесетін бағдарламалар жиынтығы қалай аталады? Дұрыс жауабы – қолданбалы бағдарламалық жасақтама. Келесі сұрақ. Бағдарламалар құқықтық мәртебесі бойынша қандай топтарға бөлінеді? Еркін, сапалы, лицензияланған шартты тегін еркін таратылатын, кілтті, көп тілді топтарға бөлінбейді. Жауабы – лицензияланған шартты тегін еркін таратылатын. Суретті бағдарлама атымен сәйкестендіріңіз. Алдарыңызда суреттер берілген, жоғары жағында атаулары берілген. Сәйкестікті бірге табайық. WinRAR. Бұл сөздің суреті. Келесі. Google Chrome. Internet Explorer. Касперский антивирусы. Download Master. Доктор Веб антивирустық бағдарламасы. Windows Media. Және соңғысы Opera. Өте жақсы балалар. Біз бұл тапсырманы дұрыс орындадық. Келесі тапсырма, төрт топқа келесі атауларды бөліп орналастыруымыз керек. Бірінші топ жүйелік бағдарламалық жасақтама, екінші топ жалпы мақсаттағы қолданбалы бағдарламалық жасақтама, үшінші топ мамандыққа бағытталған қолданбалы бағдарламалық жасақтама және төртінші топ программалау жүйесі. Бірінші топтың сұрағы антивирустық бағдарлама. Бұл сұрақтың жауабы жүйелік бағдарламалық жасақтама. Келесі баспа жүйелері. Бұл мамандыққа бағытталған қолданбалы бағдарламалық жасақтамаға жатады. Келесі автоматты жобалау жүйелері. Бұл мамандыққа байланысты атау. Келесі C++ программалау. Бұл программалау жүйесі. Келесі Borland Delphi. Бұл программалау жүйесі. Келесі интернет браузерлері. Жалпы мақсаттағы қолданбалы бағдарламалық жүйеге жатады. Архиваторлар. Жалпы мақсаттағы қолданбалы бағдарламалық жасақтама. Мультимедиалық жүйе. Жалпы мақсаттағы қолданбалы бағдарламалық жүйе. Мәтіндік процессорларда осы топқа жатады. Кестелік процессор. Жалпы мақсаттағы қолданбалы бағдарламалық жүйе. Қызмет көрсету бағдарламалары. Жүйелік бағдарламалық жасақтама.
математикалық есептеулерді шығару бағдарламасы. Мамандыққа бағытталған қолданбалы бағдарламалық жүйе. Операциялық жүйелер. Жүйелік бағдарламалық жасақтама. Келесі бухгалтерлік программалар. Мамандыққа бағытталған қолданбалы бағдарламалық жүйе. Паскаль тілі. Бұл бізде программалау жүйесі. Жауаптарымызды тексерейік. Біз сіздермен бір-екі қателік жібердік. Тағы қарастырып көрейік. Архиваторлар. Бұл қай топқа жатады? Жүйелік бағдарламалық жасақтама тобын таңдап көрейік. Жауабымызды тексерейік. Керемет, біздің барлық жұмысымыз дұрыс болды. Бүгінгі сабақта пайдаланушының қажеттілігіне қарай бағдарламалық жасақтаманы таңдауды үйрендік. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 20-шы ғасыр басындағы қазақ автономиясы. Бүгінгі сабақта Қазақстанда құрылған ұлттық автономиялардың маңыздылығына баға бересіз, қазақ зиялыларының қоғамдағы ролі мен қызметін талдайсыз. Өткен сабақта біз оқушылар Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметінің құрылғандығы туралы қарастырған болатынбыз. Бүгінгі сабақта кеңес үкіметі мен Алашорда үкіметінің өзара қарым-қатынастары туралы талқылайтын боламыз. 1918 жылдың қаңтарында Алашорда үкіметі мен Халық комиссарлар кеңесінің төрағасы Ленин мен және ұлт істері жөніндегі халық комиссары Сталинмен келіссөздер жүргізіле бастады. Осы мақсатпен Алашордадан делегациялар аттанды. 1918 жылдың 19-20 наурызында Әлихан Бөкейхан мен және оның орынбасары Халел Ғаббасов Ленинмен жаңа құрылған Алаш автономиясын тану туралы телеграф арқылы келіссөздер жүргізді. Алайда кеңес үкіметі либералды демократиялық партия басқаратын ұлттық автономияны тануға мүдделі емес еді. 1918 жылдың мамырында Алашорда үкіметі кеңес үкіметінің Алашорда автономиясы туралы қаулыларының заңсыз екендігі жөнінде шешім жариялады. 1918 жылдың жазында Алашорда большевиктермен ашық күресті бастады. Қазақстан аумағы азамат соғысының майдандармен бөлшектеніп орталықтандырылған басқару мүмкін болмады. Сондықтан Алашорда үкіметі үш бөлімшеден құралды. Атап айтатын болсақ, Шығыс Қазақстанда Шығыс бөлімшесі, орталығы Семей қаласы, Әлихан Бөкейханов басқарды. Батыс Қазақстанда Батыс бөлімшесі, Жаханша мен Халел Досмұхамбетовтер басқарды. Орталығы Ойыл қаласы. Торғай даласын Торғай бөлімшесі құрылып, Ахмет Байтұрсынов басқарды. Орталығы Торғай қаласы. Оқушылар, бейне жазбаға назар аударыңыздар. Екінші жалпы қазақ съезінде Алашорда үкіметінің Алаш автономиясының үкіметі құрылғандығы жарияланды. Басшысы Әлихан Бөкейханов болды. Алашордадағы жүйе жөнінде не білесің? Алашорда үкіметінің орталығы Семей қаласы болды. Қазақтар көп қоныстанған Ертістің сол жағалауындағы Заречная слободкасы Алаш қаласы деп аталды. Алашорданың мемлекеттік органдары сол жерде орналасты. 1918 жылы Ұлан Байтақ қазақ даласын бір орталықтан басқарудың қиындығына байланысты Алашорданың батыс бөлімшесі құрылды. Орталығы Жымпиты ауылы болды. Қазақ газетінде Алашорданың бағдарламасы жарияланды. Бағдарламада мемлекетті басқару, білім, құқық,
тағы басқа мәселелер қарастырылды. Алашордалықтардың басты мақсаты қандай болды? Алашорда үкіметінің мақсаты демократиялық, гуманистік принциптерге негізделген саяси құрылымды орнату болды. Алашорда үкіметі құрылған күннен бастап, кеңес үкіметі тарапынан қарсылыққа ұшырады. Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметінің тағдыры қандай болды? Түркістан автономиясы мен Алашорда үкіметін ортақ идея біріктірді. Кеңес үкіметіне қарсы көзқараста болған автономиялар бірінші кезекте өзін-өзі басқару құқығына қол жеткізгісі келді. Түркістан автономиясы түрік халықтары мен ислам дінін ұстанушылардың мүддесін басты назарға қойды. Мұстафа Шоқай: «Күллі түрік халқының бірігуін қолдаймын. Біз бір тұтас Түркістанды қайта орнатуымыз қажет» деп мәлімдеді. Алаш үкіметі Ресей құрамында ұлттық мүддені көздейтін демократиялық құрылымды негізге алатын автономия құру мәселесін алға тартты. Әлихан Бөкейханов: «Большевизм идеясына елікпеуіміз қажет. Ресей құрамында Қазақ автономиясын құру идеясын алға тартам» деген мақсатын ашық айтты. Алайда Алаш автономиясының басшылары кеңес үкіметінің сеніміне кіре алмады. Большевиктер партиясы басқа қозғалыс өкілдерін жоққа шығару, оларды қудалау тактикасына көшті. Уақыт өте келе Алашорда большевиктермен қарсы күрестерінен алшақтай бастады. Оның себептері ақгвардияшылардың Алаш автономиясын мойындамауы, қазақ ауылдарын тонауы, мал мен азық-түліктерін күшпен тартып алуы болды. Алашорданың Торғай бөлімшесінің жетекшісі Ахмет Байтұрсынов 1919 жылдың наурызында комиссар Жангелдинмен кездесіп, Мәскеумен келіссөздер жүргізу туралы келісті. Қазақ кеңестік автономиясын уәде еткен Ленинмен жүздескеннен кейін Ахмет Байтұрсынұлы кеңес үкіметінің жағына шықты. Ақгвардияшылармен күресте Қызыл армия құрамына қазақтар да кірді. Ұлттық әскери құрамалар Орынбор қазақ полкі бөлімдерінде құрылды. Әскери бөлімдер құруда Жангелдин, Арғыншиев, Исаев, Масанчи, Розабақиев тағы басқа халық арасында ұйымдастыру мен тәрбие жұмыстарын жүргізді. Азамат соғысы барысында Ақмола, Семей облыстарында партизандық қозғалыс ошақтары, Тарбағатай мен Алтайда тау құрандары отрядтары әрекет етті. Құрметті оқушылар, қосымша мәлімет ретінде Сақыпкерей Арғыншиев туралы айта кететін болсақ, Сақыпкерей Арғыншиев Батыс Қазақстанда құрылған демократиялық партияларды құру қозғалысына атсалысқан болатын. 1917 жылы Қаратаевтың ықпалымен Конституциялық демократиялық партия құруға атсалысты. 1918 жылы Қаратаевпен бірге большевиктерге қосылған болатын. Сақыпкерей Арғыншиев пен Ораз Исаев бірлесіп, кеңес үкіметін құруда денсаулық сақтау ревконын басқарған болатын. Азамат соғыс кезінде Әліби Жангелдин басқарған әскери отряд Мәскеуден Шалқар станциясына дейін жауынгер жорығын ұйымдастырды. Отряд алдында ақгвардияшылармен шайқаста ауыр жағдайда қалған Ақтөбе майданын әскери бөлімшелерін қару-жарақ, дәрі-дәрмек және де қаржы жеткізумен айналысқан болатын. 1918 жылы тамызда Семей қаласында бірінші атты әскер полкі ұйымдастырылды. Бөкей ордасында құрылған қазақ атты әскер полкін Чурин, Сәрсеков және Кешевтер басшылық етті. Кеңес үкіметі қазақ халқының қолдауына ие болу үшін Алашорда үкіметімен одақтасу керектігін түсінді. 1919 жылдың 4 қарашасында Алаш партиясы мен Алашорда үкіметінің мүшелеріне кешірім жасау туралы жарлық жарияланды. Алашордалықтар кеңес үкіметіні мойындайтынын мәлімдеді. Торғай ауданындағы Алаш полктары Қызыл әскер құрамына кірді. Ахмет Байтұрсынұлы ақгвардияшылардың қолдаудан бас тартуға көндіру үшін Қазақстанның басқа өңірлеріндегі Алаш жетекшілерімен кеңес жүргізді. 1919 жылдың 13 желтоқсанында Алаш орданың батыс бөлімшесі кеңестер жағына өту туралы жариялады. Осы уақытта Әлихан Бөкейхан басқаратын шығыс бөлімшесі де кеңестер жағына өту туралы шешім қабылдады.
1920 жылдың 9 наурызында Алаш үкметін тарату туралы жарлық шығарылды. 1920 жылдың бас кезінде Семейде Ақ гвардияшылар мен одақтасты деген айыппен Әлихан Бөкейхан мен Алаш орданың басқа да мүшелері тұтқындалды. Тек Қазревком мүшесі Ахмет Байтұрсын ұлының араласуымен тұтқындарды босатуға мүмкіндік берді. 20-шы жылдардың бірінші жартысында большевиктер Алаш қайраткерлерін мемлекеттік кеңес және шаруашылық жұмысқа белсене тарта бастады. Алаш зиялылары Қазақстанның саяси шаруашылық дамуына үлкен үлес қосты. Алайда азамат соғыс жылдарындағы олардың қарсылығы ұмытылған жоқ. 20-шы жылдардың екінші жартысында Алаш қайраткерлері түгелге жуық тұтқындалып, қуғын сүргінге ұшырады. 1937-38 жылғы жаппай репрессия барысында Алаш қайраткерлері атылған болатын. Оқушылар, алған білімдерімізді пайдаланып тапсырманы орындайық. Бірінші тапсырма – кестені толтырыңыз. Ал енді жауабына назар аударсақ. Азамат соғыс кезіндегі әскери бөлімдер. Шығыс бөлімшесі, басшысы Әлихан Бөкейханов орталығы Семей қаласы. Батыс бөлімшесі, басшылары Жаханша Халел Досмұхамедовтер орталығы Ойыл қаласы. Торғай бөлімшесі, басшысы Ахмет Байтұрсынұлы орталығы Торғай қаласы. Екінші тапсырма. Азамат соғыс кезіндегі Ахмет Байтұрсынұлы мен Әліби Жангелдинің атқарған қызметін бағалаңыз. Ал енді оқушылар жауабын қарайық. Алаш орданың Торғай бөлімшесінің жетекшісі Ахмет Байтұрсынұлы 1919 жылдың наурызында комиссар Әліби Жангелдинмен кездесіп, Мәскеумен келіссөздер жүргізуге келісті. Қазақ кеңестік автономиясын уәде еткен Ленинмен жүздескеннен кейін Ахмет Байтұрсынұлы кеңес үкіметінің жағына шықты. Үшінші тапсырма. Әскери бөлімдерді құру кезінде халық арасында ұйымдастыру мен тәрбие жұмыстарын кімдер жүргізді? Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауабына назар аударыңыздар. Әскери бөлімді құру кезінде төмендегі тұлғалар атсалысқан болатын. Жангелдин, Арғыншиев, Исаев, Масанчи, Ораза Бақиев және тағы басқалары. Әлихан Бөкейхан мен Мұстафа Шоқайдың ұлттық автономия құру кезіндегі қызметін талдаңыз. Ал енді оқушылар жауабына назар аударайық. Мұстафа Шоқай бүкіл Түркістанды бір автономиялық республикаға біріктірді. Әлихан Бөкейхан Алаш автономиясын жариялау, оның территориясын белгілеу, саяси әлеуметтік жұмыстарына белсенділікпен қатысты. Алаш зиялылары автономия құруда ұлттық бірлік пен аумақтық тұтастық ұстанымын басшылыққа алды. Оқушылар, жауаптарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, Қазақстанда құрылған ұлттық автономиялардың маңыздылығына баға бердіңіз, қазақ зиялыларының қоғамдағы ролі мен қызметін талдадыңыз. Оқушылар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!